Астана уақыты бойынша сағат 9:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Биылдан бастап жеке куәліктің орнына саусақ іздерін қолдануға болады. Яғни елімізде құжат айналымының басым бөлігі виртуалды нұсқаға ауыстырылып жатыр. Бірақ өкінішке орай оны қарапайым адамдардың қолданысы өте төмен. Өйткені халыққа қызмет көрсету орталықтарында әлі күнге дейін ұзын сонар кезек. Әріптесім Аслан Қаженов цифрландыру жүйесіндегі жаңалықтармен бөліседі. Биометрия, яғни адам туралы ақпаратты саусақ ізі арқылы алу. Біз бұндай көріністі бұрын шетелдік фильмдерден ғана көріп, оны фантастика жанрына жатқызып жүрушек. Отандық мамандар әне-міне дегенше қолданысқа да енгізіп үлгеріпті. Енді халыққа қызмет көрсету орталықтарына жеке куәліксіз ақ баруға болады. Саусақ ізіңіз арқылы тұлғаңызды анықтап қолдан келген қызметтен аянбаймыз дейді. Бірақ бұндай технологиялық жетістіктерді енгізген тұста параллель түсіндіру жұмыстарына да ерекше көңіл бөлген абзал. Өйткені көпшілік әлі күнге дейін электронды қолтаңбамен алысып әлек. Бастаманың игілігін көреміз дегендер керісінше түрлі кедергіге тап болып жатады. Оның ішінде қолтаңбаны жаңартып отыру керектігі және ол үшін бәрібір өз аяғымен орталыққа бару керектігі туралы пікір әлеуметтік желіде толып жүр. Да, вам надо появиться, прийти в ЦОН. Я, электронды қолтаңба сізге тиесілі екен, халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, растауыңыз керек. Негізі бұл жағдай қолтаңбаның қолдану мерзімі аяқталуына байланысты кездеседі. Ал егер осы әурешілікті айналып өткіңіз келсе, мерзімі аяқталмай тұрып, рәсімдеуіңіз керек. Ол үшін арнайы сайтта электронды поштаңызды қалдырыңыз. Қолтаңбаның бір жылдық уақыты аяқталар кезде, сол поштаға ескерту келеді. Орталық қызметкерімен біраз сөйлестік. Түсінгенім, олардың ұсынып отырған қызметтері өте тиімді. Әрине, егер қолдану тетігін білсең. Мәселен, қазір психиатр не нарколог беретін анықтамаларды үйден шықпай-ақ алуға болады. Тіпті осы халыққа қызмет көрсету орталығындағы кезектің өзін уақыт жоғалтпау үшін электронды түрде алып қою мүмкіндігі бар. Ол үшін қолдағы смартфонға қажетті бағдарламаны жүктеп, дұрыс қолдана білген абзал. Дәл осындай әдіспен қазір медициналық қызметтерді де алуға болады дейді мамандар. Бұл болмай тұрған кезде, яғни емделуші келеді, яғни мұнда ұзын сонар кезекке тұратын еді. Ұзын сонар кезекке тұрмай-ақ, қазір осыған келіп, жаңа қабылдауға жазылуымызға болады. Және одан кететін, айта кететін, вот дәрігерді үйге шақыру. Және медициналық мұрағат, рецепттер, жаңа қаралу күнделігі, зертханалық нәтижелер. Яғни өзінің осы жерден емделуші өзінің жаңағы анализ деп жатамыз ғой, өзінің жаңағы зертханалық мәліметтерін осы жерден әкеліп көрсе болады. Негізі бұл саладағы цифрландыруға қатысты сұрақ өте көп, бірақ көш жүрет сөйлет деген бар емес пе? Ең басты саладағы құжатпастылықты толықтай жойып, барынша тиімді қызмет көрсетуге талпыныс жасалып жатыр. Енді осы жүйені медициналық қызметті алушылардың да көрсетушілердің де тезірек игергені қажет дейді мамандар. Бұған қоса қазір бала қауіпсіздігі де өте маңызды мәселе. Әсіресе соңғы қайғылы жағдайлардан кейін оған ерекше көңіл бөліне бастады. Осы мақсатта отандық мамандар керемет мобильдік қосымшаны ойлап тапқан. Керемет дейміз, өйткен ол америкалық яки ресейлік баламаларымен бәсекелес болып отыр. Қарапайым тілмен айтар болсақ, енді ата-анасы баланың күні бойы қайда барғанын, не ойнағанын, қанша интернетте отырғанын, тіпті нені қарағанын да қадағалай алады. Мобильді қосымша уақытылы ескерту жасап, әртүрлі қауіптің алдын алуға да көмектеседі. Біздің бағдарлама арқылы баланы жіті қадағалауға болады. Яғни бұрынғыдай қайта-қайта қоңырау шалудың қажеті жоқ. Телефонға хабарламалар келіп отырады. Біз бұл жобаны бірер ай бұрын ғана іске қостық. Және қазір 2000-нан аса қолданушымыз бар. Қызметтің ақылы екенін айта кетейік. Енді біз оны одан әрі жетілдіріп, ТМД аумағында және Латын Америка елдеріне таратқымыз келеді. Автор бұл қызмет арқылы кішкентай баланы ғана емес, ерлі зайыптылар да бірін-бірі бақылауға болатынын айтып қалды. Бірақ оны тыңшылық құралмен шатастырмау керек. Бағдарлама екі смартфон иесінің келісімінен кейін ғана жұмыс жасай бастайды. Бұл бірер мысал ғана. Жалпы елімізде цифрландыруға қатысты өте ауқымды жұмыс атқарылып жатыр. Және ондағы отандық IT мамандардың белсенділігі қуантады. Енді дәл осындай белсенділік оны түсіндіру жұмыстарында да жүргізілсе дейді көпшілік. Әсіресе аудан орталықтарымен шалғай ауылдарда тұратындар әлі күнге дейін бір жапырақ құжат үшін жүздеген шақырымды жүріп өтуге мәжбүр. Аслан Қаженов, Ерлан Наурызбаев, хабар 24, Астана.
Елімізде қарқынды түрде жүргізіліп жатқан цифрландыру жұмысымен стартап жобалар туралы Астана Хаб халықаралық IT технопаркының бас директоры Әділет Нұрғожинмен тілдесек. Әділет Ерғалиұлы, қайырлы таң. Ақпан айының басында Алматыда цифрландыруға арналған үлкен жиын өтті. Соның қорытындысы бойынша іске асырылып жатқан жұмыстар туралы айтсаңыз. Әрине, қазіргі таңда біз осы форумның нәтижелеріне, форумның жүйелі жұмысына мән беретін болсақ, біз негізі осы форумның басты мақсаты бұл Евразиялық одақтың одақ елдерімен тікелей байланыс, экожүйені дамытуға негізделген. Негізі осы жұмысты біз бастадық. Сол форумда көптеген мәселелер талқыланды. Әсіресе технопарктар арасында меморандумға қол қойылды. Осы меморандум арқылы біз осы технопарктармен тікелей байланысты тәжірибе алмасуды, біздің жұмысшыларды со жаққа жіберіп, оқып, білім алуға, және сонымен қатар біздің жобаларды сол нарыққа, мысалы, Ресей, Қырғыз нарығына, Армения нарығына шығару, солардың жобаларын өз елімізге тарту, осындай ірі-ірі үлкен жұмыстарды атқаруға негізделген жүйелі түрде жұмыс бағытталады. Осы жұмысты қазірден бастадық, ақырындап, қарқындап жүріп жатыр. Әділет Мырза, айтыңызшы, бүгінде технопарктерде қанша стартап жоба бар? Ауыз толтырып айтатын озық үлгілерге жалпы тоқталып өтсеңіз. Қазіргі таңда біздің Астана Хабта 150-ден астам жобалар бар. Олардың 50-і бізде акселерация бағдарламасы бойынша оқу дәрісін алды. Қазіргі таңда олар белгілі бір үлкен деңгейге жетіп атыр. Инвестиция тартып атыр. Былтырғы жылы біз 300 миллион теңге көлемінде инвестиция тарттық. Олардың арасында ірі-ірі жобалар қазіргі таңда шетелдермен де жақсы қарым-қатынаста шығып атыр. Айта кетсек, Клокстер бағдарламасы, мысалға, олар Сингапур еліндегі венчурлік қорлармен қазіргі таңда жақсы қарым-қатынаста инвестициялар тартып жатыр сол Сингапур елінен. Ірі-ірі жобалар көп. Негізінде қазіргі таңда өте көп стартаптар келіп жатыр. Жобалар саны ұлғайып жатыр, адам саны да ұлғайып жатыр. Келесі сұрақ болсын, цифрландыру алға жылжу, жалпы қағаз басылықтан құтылу, уақыт үнемдеу, ол жағын жақсы түсінеміз. Іс жүзінде жалпы қалай жүзеге асып жатыр? Негізі қазіргі таңда менің ойымша бұл екі нәрсе, енді қағаз мәселесі және цифрландыру мәселесі қатарлас жүріп жатыр. Оның себебі бұл енді қарқындап келетқан қадам арқылы цифрландыруға жету керек. Әрбір жерде бірдей болмайды. Мысалы, егер бір жерде біз цифрландыруны енгізсек, автоматтандырылған негізінде қағаз мәселесін толығымен жоя білсек, екінші жерде ол қағаз мәселесі әлі бар. Оның да белгілі бір себептері бар. Еліміз үлкен, жеріміз кем байтақ. Кейбір жерлерде интернет мәселесі әлі белгілі бір деңгейге жеткен жоқ. Оның ақырындап біз ол деңгейге жетеміз. Және толығымен қағаз мәселесін біртіндеп жойылады деп өз басым сенем. Осы тұста айтыңызшы, шетелмен тәжірибе алмасу жағы жалпы қалай? Алпауыт компанияларымен бірлескен жалпы жобалар бар ма? Осы туралы айтып өтіңізші. Қазіргі таңда енді біз Астана Хаб төңірегінде айтатын болсақ, біздің Астана Хабтың павильонында біз бірнеше R&D лаборатория аштық. Бұл ірі халықаралық деңгейдегі компаниялар, бұл Huawei, Cisco, IBM сынды, Nokia сынды үлкен-үлкен ірі компаниялар өз лабораторияларын ашты. Олар өзіндік бір
қазіргі халықаралық деңгейдегі жаңадан шығыватқан технологиялармен біздің стартаптарға бөлісу, өзіндік білімдерін, тәжірибелерін үйрете білу. Бұл мәселені біз өте қатты қолға алып отырмыз. Және сонымен қатар біз былтырдан бастап біздің жобаларды шетелге шығарып отырмыз. Бұл Беларусь еліне, Сингапур еліне шығардық. Биыл да үлкен жоспар бар. Бір 10 шақты елге шығамыз деп ой бар. Біздің жобаларды мемлекеттерге, басқа ұлттарға паш ету, бұл біздің негізгі мақсатымыз. Біздің жобаларды белгілі бір үлкен деңгейге басқа нарыққа шығара білу. Түсінікті. Әділет Мырза, уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Сіңізге сәттілік тілейміз. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Алақтөбеде цифрлық сауаттылыққа үйрететін орталық жұмыс істеп тұр. Онда кез келген адам тегін оқи алады. Облыста жылына 5 миллионнан астам мемлекеттік қызмет көрсетілсе, оның тек 40% электрондық жүйе арқылы іске асырылады. Сондықтан бұл санаттағы пайдаланушылардың қатарын көбейтіп, халықтың цифрлық сауаттылығын көтеру маңызды. Өткен жылдың соңында ашылған орталықта 8 мекеменің ұжымы, яғни 300 адам оқып шыққан. Мамандардың айтуынша, халықтың цифрлық қызметті үйренуге, білуге деген ынтасы жоғары. Орталықта үлкенде кішіде оқып жатыр Оразбек Нәбиұлы зейнетке шыққаннан кейін цифрлық сауаттылығын арттыруға бел буыпты. Әйтпесе бір құжат алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына әдейілеп бару керек. Мұндағы мамандар зейнеткерге электрондық қызмет жүйесін жан-жақты түсіндіріп, сертификат табыс етті. Енді ол үйде отырып, арнайы қосымша арқылы анықтаманың 24 түрін ала алады. Бірінші кезде шамалы әрине қиындау болды, бірақ қазір оңай үйде отырамда, қазір мен үйдегі жолдасымда пенсиядағыдан оңында үйреттім. Екеуміз сол осы қызметке алып, қызметпен жасап отырмыз. Бұл адамдарға, әрбір адамға өзі тиімді зат, керекті зат деп ойлаймын. Бірін әзелеп келеміз, бұнда да келгенде де неге очередіңді аласың, оның өзінде де бірнеше уақыт өтеді. Халықтық кеңсеге күніне 600-700 адам келетін болса, олардың көбі электрондық жүйені түсінбейді. Сондықтан тұрғындардың цифрлық сауатын ашу маңызды. Вы скачиваете Еговка и Зетбот. Значит, вы эти справки получаете через бот. Көп сұранысқа ие анықтамаларды, мекенжай анықтамасы, соттылығы бар жоқтығы туралы анықтама, және де үйге, балабақшаға қатысты, яғни адамдардың өміріне қатысты барлық салалар бойынша осы мемлекеттік қызметтерді электронды түрде алу үшін оқыту жұмыстары жүргізуде. Сонымен қатар өзінің цифрлық сауаттылығын арттырған азаматтарға арнайы сертификаттар беріледі. Қазір Шалғай ауылдарда да арнайы бұрыштар ашылып, тұрғындар веб-портал арқылы қажетті құжаттарын ала бастады. Ауыл халқын электрондық порталмен жұмыс істеу дағдыларына үйрету үшін арнайы курстар ұйымдастырылып жатыр. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданының жастары цифрлық ауыл жобасын сәтті жүзеге асырып жатыр. Өміржан Мұқашев бастаған үш азамат мемлекеттік жас проект бағдарламасы арқылы 1 миллион теңге грант ұтып алған. Қазір Қызылкесік ауылында интернет қызметі дамып, тұрғындар 90 шақырымдағы аудан орталығына сабылмая көп шаруасын осында шешуде. Интернет арқылы ауыл тұрғындарына қызметтің 24 түрі тегін көрсетіледі. Ауданның жас кәсіпкерлері жас проект бағдарламасы бойынша 4 жобаны жеңіп алып, кәсіптерін дөңгелетіп жатыр. Биыл тағы 12 жоба дайын тұр екен. Оларды да жүзеге асыруға атқарушы билік өкілдері жан-жақты қолдау білдірмек. Қазір мына балалар түгел осында кеп, анау қағаздарын алып жатыр. Соны естіп мен де келдім, міне көзім жетті. 5 минуттың ішінде қағазымды алып қолыма. Мынау жақсы болды, мынау үш жігітке рахметімді айтамын. Бұрын аудан орталығына барып қанша уақытымыз кетуші еді. Мынау үш жігіт біздің басқа ауылдың жастарына үлкен ой сап кетті. Сол сияқты үлкен, мына сияқты 1 миллиондық емес, 5-6 миллиондық жобаларға бұлар дайындалу үстінде. Осы жобаларды іске асырмақшы. Жастардың ынтасы өте жоғары. Кино зал ашпақ ойлары бар. Кино прокатпен айланыссақ дейді. Тағы да басқа мал өсіру, ешкі сүтін өндірем деген бір жастардың өздерінің жобалары бар. Біз оны қолдап отырмыз.
Ал Қазақстанда 1937-2008 жылдардағы мұрағатты сандық форматқа енгізу жұмыстары жүріп жатыр. 5 жыл көлемінде азаматтардың тууы, неке қию, қайтыс болу сынды 7 түрлі негізгі құжаттары түгел сканерленген болатын. Бүгінде ақпараттық жүйеде 50 миллион құжат тіркелген. Ал қате деректер анықталған жағдайда түзету енгізіледі. Астана қаласында 773 мың құжатты түзету қажет. Азаматтарда өз деректерінің дұрыс-бұрыстығына мұқият қараған абзал. Ол үшін электронды үкімет порталындағы өзіңді тексер қызметіне жеке ақпараттарыңызды енгізесіз. Түзету жұмыстары еліміздің әр түкпірінде азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімінде жүзеге асырылады. Ақпарат түрінде соны айтып жариялап жатырмыз. Себебі қағаз бойынша мен сканерленген акт жазбаларымен бірге сәйкес келу керек. Сәйкес келмесе азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімдері бар әкімшілікте. Сарыарқа, Алматы, Есіл, Байқоңыр, төрт аудан сол түзетумен айналысып жатыр. Қызылорда облысындағы 3 университет пен 29 колледжде студенттерге қызмет көрсету бұрышы ашылды. Колледж білім беру қызметін басқарудың цифрлы жүйесі интернет арқылы онлайн режимде оқу орындарының жұмысын автоматтандыруға арналып отыр. Бағдарлама арқылы кеседегі сабақтардың қабаттасып қалмауын, оқытушылардың дәріс беруін аудиторияларда тиісті пәннің өтуі қадағаланады. Сондай сабақ және емтихан кеселерін студенттердің өздері және ата-аналары интернет арқылы көре алады. Білім алушы жастар үшін ең тиімдісі ол кітапқана орнының сканерленуі. Және де бейне лекциялардың жүктелуі. Емтихан тапсырған әрбір студент анонимді түрде таза сессия және колледжде оқу үрдісін жетілдіру сауалнамасына қатысады. Оның қорытындысы бойынша автоматты түрде диаграмма шығарылып, директор блог арқылы оқу орны басшысына хат жолданады. Алдағы уақытта осы автовокзал, темір жол, ірі сауда орталықтарында өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштарын ашу арқылы электрон қызметтердің үлістерін көбейту жұмыстарын жүргізу алдағы қоюда. Мен күнделікті сабаққа келген кезімде және де осы электронды кітапқана арқылы өзіме керекті кітаптарды оқи аламын, және де видео лекцияларды қарап тыңдай аламын. Бұл менің бір жағынан уақытымды тиімділеп, кітапқана жағалап қараудың тиімді жолы болып табылады. Электрондық демократия, ашық бюджет және электрондық сатып алу. Украина билігі Киевті ақылды қалаға айналдырудың реформасын жүзеге асырып жатыр. Алдағы уақытта Астана мен Киев қаласы қолайлы және қауіпсіз мегаполис құруда өзара тәжірибе алмасатын болады. Әсіресе украиндықтарды Астананың сергек жобасы қызықтырып отыр. Киев Smart City жобасының қала әкімшілігі 3 жылдан бері жүзеге асырып келе жатыр. Жоба ең алдымен жемқорлықпен күресуді көздейді. Айталық ақылды қала аясында ашық бюджет саясаты қоғамның қолдауына ие болған. Кез келген қала тұрғыны қандай да бір әлеуметтік нысанның қаражат және құрылыс жұмыстарымен таныса алады. Сондай-ақ тұрғын қалаға қатысты қандай да бір мәселені электрондық демократия не болмаса электрондық петиция сайтында жариялай алады. Егер осы адамның көтерген проблемасын 10 мыңнан астам қала тұрғыны қолдаған болса, қала билігі мәселені тез арада шешуге міндеттеледі. Ақылды жоба жүйесін енді бастағанда ең алдымен биліктің ашық жұмысын қамтамасыз еткіміз келді. Осы идея негізінде ашық бюджет жобасы қолға алынды. Киев тұрғыны қала бюджетінің электрондық нұсқасымен таныса алады. Мысалы, ол мектептің құрылысына қала бюджетінен қанша ақша бөлінді, қандай құрылыс компаниясымен келісім жасалды, қандай тауар сатып алынды, қандай қызмет түрі көрсетілді деген сұраққа толық жауап алады. Smart City саясаты аясында жүзеге асқан электрондық сатып алу жұмысы да жемқорлықтың тамырына балта шапқанға ұқсайды. Бұл реформаның нәтижесінде мемлекеттік сатып алудың барлық түрі электрондық жүйеге көшкен. Тендер мен аукцион ашық өткізіледі. В рамках Киева. Киев және қалалық әкімшіліктің сатып алуға қатысты құжаттарын электрондық нұсқаға көшірдік. Әкімшілік құзырында 1800 салалық бөлімшесі жұмыс жасайды. Арасында метрополитен сияқты мемлекеттік ірі нысан бар. Сатып алуды электрондық жүйеге көшірудің нәтижесінде 100 миллион доллар қаражат үнемдей алдық. Биыл Киев қалалық әкімшілігімен қазақстандық Астана Innovations ақылды қала құру жолында өзара тәжірибе алмасатын болады. Киев әкімшілігін әсіресе Қазақстанның сергек жобасы қызықтырып отыр.
Очень понравилась реализация. Бізді Астана қаласында жүзеге асқан видео бақылау жүйесі қызықтырады. Мұндағы бақылау екі сатыдан тұрады. Фото және видео фиксацияның арқасында жол ережесін бұзған жүргізуші камераға ілігеді. Осы жобаны биыл Киевте жүзеге асырсақ деп жоспарлаймыз. Қазір күні Киевте 7000 камера бақылау орнатылыпты. Украина ұлттық полициясының ақпараты бойынша, өткен жылы осы камералардың арқасында 2500 қылмыс түрі ашылып, көлік ұрлау 30%-ға азайған екен. Астананың сергек сияқты жобасы Киевте орнатылғаннан кейін жол көлік оқиғасы мен адам өліміне әкелетін жағдайлар айтарлықтай азаяды деп үміт артып отыр украиналық Smart City жобасының жетекшілері. Аида Қыдырбай, Сергей Качанов, Хабар 24, Украинадан. Қостанайда 7 цифрлық фирма құрылады. Өткен жылы өңірде цифрландыру саласында 5 негізгі бағыт анықталған болатын. Олар денсаулық сақтау, білім, қауіпсіздік, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық пен көлік инфрақұрылымы. Осы және өзге де экономикалық жаңалықтар туралы әріптесі Мирлан Алтынбек іскердің іс айдарында айтып бермек. Мирлан, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, құрметті көрермен, қайырлы таң, Жанар, рахмет. Сонымен қатар, мемлекеттік бюджет кірістері сүт өнімдерінің экспорты мен қара алтын өндіру саласындағы ел аралық ынтымақтастық туралы айтып берем, экраннан алыстамаңыздар. Қостанай облысы республикада агроөнеркәсіп кешенінде көш бастап тұр. Биыл облыс әкімінің тапсырмасымен цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде 7 цифрлық ферма құрылады деп жазады Қазақпарат. Жергілікті басқарма басшылығы хабарлағанда жер игеруде, құс шаруашылығында, сүт және ет фермаларында ақылды технологиялар енгізіліп, ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерге шығынды азайтып, өнімділік пен пайда әкеле бастады. Былтыр цифрландыру саласында 5 басым бағыт анықталған болатын. Олар денсаулық сақтау, қауіпсіздік, білім, тұрғын үй коммуналдық және көлік инфрақұрылымы. Сонымен қатар өңірімізде ынталы түрде ауыл шаруашылық, шағын және орта бизнес, өнеркәсіп пен әлеуметтік салаларда шаралар жүзеге асырылды. Цифрландыру бойынша жол картасы жасалып, жоспарланған 130 іс-шараның 103-і орындалды. Осы мақсатта бюджеттен шамамен 3 миллиард теңге бөлініп, толығымен игерілді. Осы шаралардың арқасында облыс экономикасына едәуір серпін берді. 2019 жылы қосымша 6 бағыт бойынша жұмыс істейміз. Атап айтқанда, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, құрылыс, қалалық басқару, әлеуметтік және экология салаларына басымдық беріледі. Өткен жылы елдің мемлекеттік бюджеті 6,16%-ке төмендеп 10,18 триллион теңгені құрады. Мемлекеттік кірістердің 4/3 бөлігін салық түсімдері құрайды деп хабарлайды Finprom.kz. Мәселен, 73% немесе 7,19 триллион теңге салықтан түскен кірістердің үлесінде. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 15,18%-ке жоғары. Оның ішінде едәуір бөлігін тауар, еңбек күші мен қызмет түрлерінің ішкі салығы құрайды 36,17% немесе 2,19 триллион теңге. Халықаралық сауда үшін салынатын салық пен сыртқы операциялар профиті 1,14 триллион теңгеге жеткен. Бұл жалпы салық мөлшерінің 18%-не тең, ал трансфер түсімінің үлесі 38-ден 24%-ке төмендеген. Салықтық емес және негізгі капитал сатылымына түскен кірістер сәйкесінше 226 миллиард пен 92 миллиард 500 миллион теңгеге тең. Қос көрсеткіштің ортақ үлесі 3%. Елде сүт пен қаймақ экспорты 48%-ке өсті. Отандық өндірушілер 535,15 мың тонна өнім шығарыпты. Өткен жылдың қорытындысы бойынша қазақстандық компаниялардың сүт пен сүт өнімдерін өндіру қуаттылығы жыл ішінде 11%-ке артқан. Ал ірімшік пен сүзбе 9,13%-ке, яғни 27 500 тоннаға өскен. Өзге де сүт өнімдерінің оның ішінде қоюландырылған сүт пен кілегей, йогурт, айран сынды қышқылы сусындарды өндіру қарқыны 1,18%-ке артты. Energyprom.kz порталы ұсынған деректер осындай. Сүзбе ірімшік өндіруден көшілгері Алматы облысы елдегі өндірістің 26,17% үлесін құрайды. Сонымен қатар алғашқы үштікке Шығыс Қазақстан мен Алматы қаласы енді. Ондағы көрсеткіш сәйкесінше 12,17 және 11,17%-ке тең. Сүт пен қаймақ шығарудан да Алматы өңірі тізім басында. Жылдық көрсеткіш 13% немесе 113 мың 700 тонна. Сонымен қатар үздік үштікке солтүстік Қазақстан мен Қостанай облысы да еніп отыр. Мирлан, сүт пен сүт өнімдерінің бағасына тоқталсақ, биыл қымбатшылық байқала ма?
Яжанар, қаңтар айының қортындысы бойынша баға өсімі жоқ емес, бар. Мәселен, өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда шекі сүт бағасы 6,18%-ке өсіп, литріне 212 теңгені құрады. Пастерленген сүт құны литріне 229 теңге, қаймақ келесі үшін 1055 теңге. Айранда 5%-ке қымбаттап, литріне 285 теңгеден асты. Сүзбе бағасы келесіне 1596 теңге, ірімшік 2534 теңге. Айдарым жалғастырамыз. Әзірбайжан мен қазақстандық мұнай компаниялары өздігінен көтерілетін қалқымалы бұрғылау қондырғысын сенімді басқару келесіміне қол қойды. Бұл туралы Қазмұнай Газ компаниясына сілтеме жасап Тренд ақпараттық агенттігі хабарлайды. Келесімге сәйкес Каспийдің сол жағалауындағы көршіміз жүзеге асырып жатқан жобалар негізінде өздігінен көтерілетін қалқымалы бұрғылау қондырғысын іске жаратуды көздейді. Осы арқылы тереңдігі 6000 метрден асатын барлау ұңғымаларын қауіпсіз және тиімді бұрғылауға мүмкіндік береді. Айтекетек, қаңтар айында Қазмұнайгаз бен Сокер башылары Бакуде ынтымақтастық аясын кеңейтіп, теңізде геологиялық барлау жұмыстарын жүргізу, мұнай және мұнай өнімдерін сату мен логистика салаларын дамытуға арналған екі жақты түсіністік туралы меморандумға қол қойған болатын. Отандық қор биржасындағы соңғы сауда саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 376 теңге 26 тиынды құрат, шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 377-379 теңгеге сатып алуға болады. Жанар, мендегі жаңалықтар осындай, сөз тізгіні өзіңізде. Мирлан, ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымыз жалғасатын болады. Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі Қазмұнайға және Лукойл компаниялар арасында үш жақты кездесу өтті. Нәтижесінде жеңіс жобасы бойынша меморандумға қол қойылды. Кездесуде Каспийдің Қазақстандық секторындағы бөлігінде көмір сутектерді барлау және өндіру және қойнауын пайдалану құқығын беру бойынша келіссөздер хаттамасы жасалды. Келісім бойынша еліміздің пайдасына қол қою, бонусын төлеу және кен өндіруші компанияларда қазақстандық кадрларға басымдық беру мәселелері талқыланды. Жоба аясында басшылар 50%, құрылымдық бөлімше басшылар 80%, ал мамандықтың 90%-ын жергілікті өңірден қамту келісілді. Ал медицина саласындағы ақылды құрылғылардың игеру уақыт талабы. Бұл туралы Алматыда өткен бауырды дәрмекпен емдеу туралы халықаралық конференцияда айтылды. Жиында ТМД елдерінің дәрігерлері өз тәжірибелерімен бөлісті. Сонымен қатар ақалаттылардың біліктілігін арттырып, заманауи әдіс тәсілдерді тәжірибеге енгізудің маңызы айтылды. Өйткені цифрлық технология дамыған ғасырда диагностикалық құрылғылар жыл сайын жаңарып отырады. Ал бәсекеге қабілетті болу үшін әрбір медицина қызметкері онымен жұмыс істей білуі қажет, деді конференцияға қатысушылар. Айта кетейік, өткен жылы 500-ден аса дәрігер Кореяда біліктілігін арттырып қайтқан. Қазір бізде көбейіп келе жатыр частный клиникалар ашылған. Частный клиникал бір-бірімен несі жақсы? Олардың сапалы дәрігерлеріне байланысты, олардың оборудование, диагностикалар түрлеріне байланысты, солай емес пе? Сол сияқты ондайлар көп болса, сапа талап ететін болса, бір-бірін жеңу үшін олар тырысады. Солтүстік Қазақстан облысында эпидемиялық маусым басталғалы бері 20 мыңнан астам адам жедел респираторлық вирустық инфекция жұқтырған, ал 83 адамға тұмау диагнозы қойылып отыр. Айта кету қажет, сырқаттанғандардың жартысынан астамы 14 жасқа дейінгі балалар. Облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаменті мамандары бұл ретте алаңдауға еш негіз жоқ деп отыр. Өйткені өңірде эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Оның үстіне сәйкесінше мерзімінен салыстырғанда тұмауратқандар көрсеткіші 3,12%-ке азайған. Ал облыс халқының 12,16%-на екпе қойылған екен. Жағдай тұрақты, ешқандай қауіп жоқ. Және де осы шекаралас Түмен, Омбы, Қорған облыстарымен меморандумлар жасалды. Ақпараттық осы жіті респираторлық вирустық инфекцияны және тұмаумен байланысты ақпаратпен алмасып тұрамыз. Ал Қарағандыдағы 40 үйде улы газдан құтқаратын дабыл құрылғысы тегін орнатылды. Олардың барлығы да жағдайы төмен отбасылар. Егер пеш тартпай қара түтін үйге жайылса, ол қатты дыбыс шығарып, ұйқыда жатқандарды оятады, төтенше жағдай қызметінің мамандары. Құны 2,5 мың теңге тұратын құрылғы демеушілер көмегімен сатып алынған. Өткізілген профилактикалық іс-шаралар кешені өрт санының 8%-ға төмендетуге мүмкіндік берді. Өрттен
қаза болғандардың саны 54,5%-ға, жарақат алғандардың 37,5%-ға төмендеді. Бұл газбен уланудан қаза болғандар 85,7%-ға төмендеді. Шымкентте ерлі-зайыпты кәсіпкерлерді өлтірді деген күдікпен 27 жастағы ер адам қолға түсті. Ал Омск Майқапшағай тас жолында жан түршігерлік жол апаты болып, екі адам оқиға орнында көз жұмды. Осы және өзге де оқыс оқиғалар келесі топтамада. Шымкентте ерлі-зайыпты кәсіпкерлерді өлтірді деген күдікпен 27 жастағы қала тұрғыны қолға түсті. Ер адам жедел іздестіру шаралары барысында ұсталды. Жан түршігерлік оқиға Алтын Шақпанда түнде Байтұрсынов көшесіндегі шағын ауданда болған. Қаруланған адам үйге терезені сындырып кірген. Кейін олар 64 жастағы үй иесі мен оның 62 жастағы әйелін өлтірген. Ерлі-зайыпты пышақ және оқ жарақатынан қаза тапты. Ер адамға 12 рет пышақ салған. Ажал құшқан кәсіпкер құрылыс компаниясының құрылтайшысы болған. Полиция қызметкерлерінің хабарлауынша, қолға түскен күдікті өз кінәсін мойындады. Оған заттай айғақтар дәлел болды. Соталды тергеу жалғасып жатыр. Күдікті қамалды деп хабарлайды полиция өкілдері. Алматы қаласы Медеу аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері бірнеше алаяқтық деректерге қатысы бар 35 жастағы Алматы облысының тұрғынын ұстады. Ол кәсіпкермін деп жалған ақпарат таратып, ортақ бизнес жасауға мүмкіндігі мол деп таныстарының ақшаларын қолды қылған. Одан кейін жалған кәсіпкер уәдесінде тұрмай, ұшты-күйлі жоқ болып кетеді. Әр жерде қашып жүрген алаяқты полиция қызметкерлері іздеп жүріп қолға түсірді. Қазір күдікті азамат уақытша қамауға алынды. Оның үстінен қылмыстық кодекстің 190-шы бабының 3-ші тармағы бойынша іс қозғалды. Алаяқтың қылмыстары дәлелденсе, ол 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Біздің пайымдауымызша жәбір шеккендердің саны бұдан да көп болуы мүмкін. Бір субъективті себептерге байланысты біреулер полицияға шағымданбаған болар. Сондықтан осы адамды танып, одан зардап шексеңіз 254-48-70 және 254-48-71 телефондарына хабарласқаныңыз үшін. Павлодар облысында жан түршігерлік жол апатынан екі адам қаза тауып, төрт жолаушы зардап шекті. Қайғылы оқиға кеше омбы Майқапшағай тас жолында болған. Павлодардан 40 шақырым жердегі Набережный ауылының маңында Ford және Honda автокөліктері соқтығысқан. Соққы салдарынан Honda жеңіл көлігі бірнеше бөлікке бөлініп кеткен. Онда отырған қос жолаушы оқиға орнында қайтыс болды. Жүргізушілер мен Ford көлігінде отырған екі жолаушы әртүрлі дене жарақатымен Павлодар ауруханасына жеткізілді деп хабарлайды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінің өкілдері. Олардың бас сүйек, миы зақымдалған, миы шайқалған. Зардап шеккен 4 адамның жағдайын дәрігерлер орта деңгейдегі ауырлық деп бағалап отыр. Қарағандыда қолайсыз ауа райының салдарынан бір күннің ішінде 10-нан астам жол көлік оқиғасы тіркелді. Тас жолдардағы көктайғақ пен бұрқасын апат санының өсуіне себеп болды. Абырой болғанда адам шығыны жоқ, тек екі жолаушы дене жарақатын алған. Ал демалыс күндері облыстық тас жолдарда болған ірі көлік апатынан 4 адам қаза тауып, 5-еуі жарақаттан деп хабарлайды Қарағанды облысының полиция департаменті. Алматы халықаралық әуежайында Алматы-Астана бағыты бойынша ұшуға дайын тұрған әуе рейсі тоқтатылды. Себебі Бек Эйр әуе компаниясына тиесілі Фокер 100 ұшағына жолаушыларды отырғызып, олардың жүктерін тиеп жатқан кезде жүк салу есігі бүлінген. Осының салдарынан жолаушылар Астанаға 1 сағатқа кешігіп, басқа жоқпен ұшуға мәжбүр болды. Бұл төтенше жағдай бойынша қазір тексеру-тергеу жұмыстары басталып кетті деп хабарлайды Алматы халықаралық әуежайының баспасөз қызметі. Осы дерекке қатысты сотқа дейінгі тергеу шаралары Қылмыстық кодекстің 345-ші бабы бойынша жүргізіліп жатыр. Шахан жаңалықтармен жалғастырайық. Сирияның солтүстік батысындағы Идлиб қаласында екі рет болған жойқын жарылыстан 15 адам қаза тапты. Тағы 30-дан аса тұрғын түрлі деңгейде жарақат алды. Бақ өкілдерінің мәлімдеуінше миналанған автокөлік тұсауға жарылған. Артынша бірнеше секундтан соң сол аймақта екінші жойқын жарылыс болды. Әзірге ешқандай лаңкестік ұйым жарылысты өз мойнына алмады. Десе де Идлиб Хайет-Тахир аш-Шам лаңкестік ұйымының бақылауында екен және соңғы айлар жиі шабуылға ұшырап кеткен. Айта кеткен жөн.
Ал Мысыр астанасы Каир орталығында болған жарылыстан екі полиция қызметкерімен ланкес қаза тапты. Тағы үш офицер жарақаттанған. Бұл туралы Мысыр ішкі істер министрлігі хабарлады. Ресми ақпарға сай, құқық қорғаушылар жұма күні Әл-Истиқама мешітінің маңайында болған жарылысқа күдікті азаматты ұстамақ болған. Ол кезде үш тұрғын жарақаттанған еді. Полиция қызметкерлерінің қолына түскен террорист жангешті өзін-өзі жарып жіберген. Алдын ала ақпар бойынша ланкес дәл осы құқық қорғау органы қызметкерлерінің көзін жоймақ болған. Пакистан Үндістандағы елшісін кеңесу үшін шақырып алды. Шешім өткен аптада Джамму мен Кашмир аймағында болған ланкестікке байланысты қабылданып отыр. Себебі осы оқиғадан соң екі мемлекет арасында қатынас шиеленісіп, Дели елшісін кері қайтарған. Еске сала кетейік, өткен бейсенбі күні Кашмирде бір ланкес үнді жауынгерін мінген. Көліктердің жанында өзін жарып жіберіп, 45 адам қаза тапты. Шабуылды Джайр Эль-Махамед ланкестік ұйымы мойнына алды. Алайда ресми Дели ланкес Стерге Пакистан қолдау көрсетуде деп айыптап, бұл әрекетке қатаң жауап беретін ескертті. Көп замай көрші елден келетін тауарларға кедендік салықты 200%-ға дейін өсірді. Ал Ұлыбританияға қарасты Гибралтар маңында төтенше оқиға болды. Испанияның әскери кемесі жағада тұрған ағылшын сауда кемелерін қуып кетулерін талап етті. Бірақ олар испандықтардың талабын орындаудан бас тартқан. Айта кетейік, Гибралтар 18-ші ғасырдан бері Ұлыбританияның игілігі болып саналады. Ал Испания болса, оны біздің жеріміз дейді. Сондықтан 7 шаршы шақырымдай болатын аумақ үшін жанжал жиі туындайды. Ұлыбританияның Еуроодақтан шығуы текетіресті шиеленістіре түсті. Венеция әкімшілігі әйгілі туристік қаланы таза ұстаудың тағы бір амалын ойлап тапты. Енді шақарға бір күнге келген саяхатшылардан да салық алынатын болды. Себебі туризммен аты шыққан қалада 60 мың адам ғана өмір сүреді. Бірақ олар қоқысты жинау үшін елдің өзге аймақтарымен салыстырғанда 40%-ға артық төлейді. Сондықтан Венеция билігі әйгілі шақарды көруге келгендерден 2-10 евродай алым алуды шешкен. Ал ресми дерекке қарағанда судағы шақарды көру үшін жыл сайын 30 миллион саяхатшы келеді екен. Мәселен, Венецияға келетін саяхатшылардың 70%-ы қалаға түнемей кері қайтады. Ал олардан шаһар қазынасына келетін кіріс мөлшері тек 30%-ды құрайды. Бірақ шығын одан да көп. Венеция керемет қала. Оны көру үшін 10 евро салық төлеу дұрыс шешім деп ойлаймын. Мұнда көліктер жоқ, бәрі жақсы ұйымдастырылған. Сондықтан бұл шешімді қолдаймын. Венеция Италияда қоқысты өңдеу бойынша алғашқы орында тұр. 2017 жылы мұнда 70%-ға жоқ қоқыс өңделген. Бұл Италияның өзге шаһарларымен салыстырғанда 20%-ға артық. Енді шетел баспасөз беттеріне шолу жасай, қарнамыздан ауыспаңыз. Сауд Арабиясында қанша мұнай бар? Бұл туралы Forbes колумнисі Роберт Рапье жазыпты. Венесуэланың мұнай қоры 303 миллиард баррельге жететіндігі ресми дәлелденген. Алайда бұл кеннің басым бөлігі экономикалық тұрғыдан тиімсіз, аса ауыр мұнай саналады. Бұл дәлелденген санаттан көрі геологиялық қорға көбірек келіңкірейді, деп жазады Рапье. Ал дүниежүзілік мұнай қорының 16%-ын иеленген арабтардың байлығы әлемдік мұнай нарығы үшін ықпалды екен. Бұл күдік негізсіз емес. Егер 1990-шы жылдары Сауд Арабиясындағы мұнай қоры 260 миллиард баррель болса, арада 30 жыл өтсе де мұнда 266 миллиард баррель бар делінеді. Дегенмен саудиттер 1990-2017 жылдар аралығында 100 миллиард баррельден астам мұнай өндірді. Бірақ елдегі қаралтын көлемі қалай өзгерсіз қалды, дейді Рапье. IPO науқанына дайындық қарсаңында Сауди Арамко ұлттық мұнай компаниясына жүргізілген тәуелсіз сыртқы аудит Сауд Арабиясындағы дәлелденген мұнай қоры 270 миллиард баррельден кем еместігін көрсетті.
іштен жану қозғалтқышын лас қалдықтарды шығармайтын қондырғыға айналдыруға бола ма? Автокөліктерден көмір қышқыл газымен бірге бөлініп шығатын нано бөлшектердің ағзаға әсерін зерттеген грек ғалымдары қазір осы сауалға жауап іздеп жатыр. Бұл туралы Евроньюс репортажынан көре аласыздар. Кейбір көлік түрлері мен мотоциклдер біздің қолда бар құралдарымызбен өлшеп тексере алмайтын өте ұсақ бөлшектерді көп мөлшерде бөліп шығарады, дейді Грекияның Салоники қаласындағы қолданбалы термодинамика зертханасының директоры Цисис Самарас. Ауаға таралған түтін басқа заттармен реакцияға түседі. Бұл процесс атмосфералық қартаю деп аталады. Дәл осы құбылысты қолданбалы термодинамика зертханасының ғалымдары зерттеп жатыр. Мамандар бортына мобильді құрылғылар орнатылған сынақ машинасын қалаға жібереді. Көліктегі приборлар жол бойында шығарылған қалдықтарды түгел тіркеп отырады. Көліктің жылдамдықпен жүйткіген сәті де тоқтаған мезетінде шығарған түтіні де есепке алынады. Бұл деректер кейін компьютерлік модельге енгізіледі. Мамандар бұл технологияны нарыққа шығаруды жоспарлап отыр. Зерттеушілер жаңа құрылғылар автокәсіпорындарға қолайлы боларына сенімді. Айдағаны бес ешкі ысқырғы жер жарады. Немістің Шпигель басылымының тілшісі Мартин Хехт соңғы кезде қоғамда кеңінен таралған тосын құбылыс туралы жазыпты. Жуырда америкалық ғалымдар жүргізген зерттеу кезінде қазіргі адамдар үшін мамандық пен қызметтен гөрі уақыты тығыз жұмыс басты жан болып көріну сәнге айналғанын анықтады. 2015 жылы Бостон университетінің мамандары бұл құбылыс кеңінен таралғанына көз жеткізіпті. Сауалнамаға халықаралық деңгейдегі ірі консалтингтік компаниялардың қызметкерлері қатысыпты. Олардың үштен бірі өздерін еңбекқор адам ретінде көрсетуге тырысқан. Бірақ іс жүзінде жұмыс уақытын бос жүріспен өткізіпті, деп жазады автор. Өзіне уақыт жетпейтінін айтып жар салғандар көбейді. Олар жатып жер жалқаулардың ғана бос уақытты көп екендігін жақсы біліп алған. Сондықтан өздерін іскер жан ретінде көрсетуге тырысады. 20-шы ғасырға дейінгі жағдай бұдан басқаша болатын. Ол кезде жұмыс істемей-ақ шалқып өмір сүретін жандарға ел қызғатын. Арада біраз уақыт өтсе де материалдық игіліктер әлі өз құндылығынан айрылған жоқ. Дрездендегі техникалық университеттің психологы Бернхард Шлак бұл туралы былай дейді. Қолында билігі бардың дәурені жүріп тұр, ал капиталистік қоғамда мүмкіндігі мол адамның сөзі өтімді. Бірақ өзін мойындату үшін де бай екендігіңді дәлелдеуің, елге жария етуің керек. Осылайша ақшасын мақтан үшін жұмсайтындардың күні туды, деп жазады Шпигель. Жаңа тіс импланттарын орнатқан швед ғалымдары зерттеу кезінде иттерді пайдалануда, деп жазады эстондық Постимес басылымы. Гетебург университетінің ғалымдары қолға алған тәжірибе Швеция тұрғындарының түсініспеушілігін туғызып отыр. Тәжірибе кезінде зерттеушілер жануарларды дәрі беріп, мәңгі ұйқыға аттандырады екен. Мамандар жүргізген сынақтың мақсаты жаңа импланттың ағзамен қалай тез жымдасып кететінін анықтау. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Семейдегі полиция бөлімдерінде фронт офистер ашылды. Енді тұрғындар өздерін мазалаған сұрақтарға ешқайда жүгірмей, кеңесшілер көмегімен нақты дәл жауап алады. Келушілерге қоғамдағы өзекті мәселелер жөнінде ақпараттық роликтер көрсетіледі. Жаңа бөлімдер қаланың 4 аумағында таңғы сағат 8:30-нан кешке дейін жұмыс істейді. Бұл игі өзгерістер елбасының былтыр күздегі жолдауында жүктелген міндеттерге сәйкес атқарылып отыр. Онда полиция жұмысының сервистік модельге көшіп, халыққа барынша жақындай түсуі тапсырылған. Азаматтар келген бізге арызбен шағыммен кабинет аралап олай жүрмейді. Мына жерде осы сразу осы жерде қабылдайды, арызын да қабылдайды, түсіндіреді қандай сұрақпен келгенін. Енді бұл енді халық үшін жасап отыр, халыққа жақын болсын деп полиция қызметкерлері жылдам қабылдайды, уақыттарын тосып отырмайды. Келген берді алдынан қарсы алып, неге келдіңіз, қандай жұмыспен келдіңіз деп сұрады. Мен осындай жұмыстармен келдім деп айтып ем. Бір кіргізіп 3-4-5 минуттың ішінде сұрағымды шешіп берді. Өте жақсы, өте ыңғайлы, иә, қазір осындайға.
Маңғыстау облысындағы Басқұдық ауылдық округінде коворкинг орталығы ашылды. Бұған дейін жергілікті билік өкілдері жалға берілетін кешен іздеп ауыл кәсіпкерлерімен келіссөздер жүргізген. Кейін жоспар өзгеріп, әкімдік имаратынан арнайы кабинет бөлінді. Енді мұнда еріктілер аптаның жұмыс күндері бас қосады. Жұмыс кестесін түзіп, жоспарлы шараларға әзірленеді. Былтыр олар 20-ға жуық жағдай төмен отбасыға әлеуметтік көмек көрсеткен. Биыл бұл көрсеткішті екі есеге көбейтпек. Сондай-ақ елді мекенді дамытуға бағытталған бастамаларын әкімге тікелей ұсынуға мүмкіндік алып отыр. Ауыл жастарының жұмысы ретінде қайырымдылық шараларын атап өтсек болады. Оның ең алдымен 1-ші 90-ында жылдың аз қамтылған 3 отбасыға көмек берілді. Одан кейін тағы да 4 отбасыға көмек тамақ, азық-түлік алып беріп, киім-кешек алып беруіме. Онымен қоса мектебіміздегі ұстаздардың көмегімен мектеп оқушыларына киім-кешек, мектептің құрал-жабдықтары алып берілген болатын. Жастардың шоғырланатын жері жоқтығы үлкен мәселе болып келді. Бірақ осы күні коворкинг жастар жылына сәйкес коворкинг орталығы ашылып, сол мәселені шешуі өз орнын тапты. Ойлана келе, өзіміздің әкімшілігінде ашқанды жөн санадық. Жастарға бір тиімділігі әкімнің қасында, яғни әр жас өзінің идеясын құрып, ақылдасқаннан кейін әкімге ұсынады. Әкім келсе, ол ұсынысты қабыл етіп, сол жерден шешім қабылданып, ол жұмыстың жүруі басталады. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасы жеңімпаздарының бірі Иван Крепак 3 жасынан бастап техникамен әуестене бастаған. Ал 7 жасында еліміздегі коммерциялық банк өнімінің жарнамалық дизайн жасап беріп, алғашқы қаламақысын алған. Қоғамға пайдалы бірнеше мобильді қосымшаның авторы жайлы келесі материалымыздан біле аласыздар. Иван Крепак Алматыдағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сыныбында оқиды. Физика-математика бағытындағы бұл мектепке ол 2014 жылы түскен. Мектепте робототехника үйірмесі ашылды дегенді естіп, қатты қуанады. Алғашқылардың бірі болып емтихан тапсырып, сыннан сүрінбей өтеді. Создав это устройство, я решил. Мен жасаған мобильді қосымшалардың бірі Билог ақылды құлып деп аталады. Бұл смартфон арқылы басқарылатын құлып. Мысалы, шкафыңызды смартфон арқылы құлыптап, немесе ашып тұрсаңыз болады. Осы мобильді қосымша тек оқушыларға ғана емес, жалпы кез келген адам үшін де пайдалы. Иванның еңбек қорлығы мен оның ғылымға деген қызығушылығы өзгелерге үлгі. Ол танымал болуды емес, қарапайым азаматтарға, өзі өмір сүрген қоғамға пайда келтіруді ойлайды. Ол бір бастаған істі ең алғашқы қадамнан бастап соңына дейін жеткізуге ол үнемі тырысады. И соған жеткізгеннен кейін барып, мен осы ісімді аяқтадым. Бұл мен үшін емес, менің сыныптастарым үшін, менің мектебім үшін, менің қоғамым үшін деп бірден бөлісетіні ең жақсы қасиеті осы. Иванның Voice көмек деп аталатын мобильдік қосымшасы соның дәлелі. Ол ишара тілін білмейтін адамдар мен мылқау жандардың арасындағы кедергіні жоюға арналған. Қосымша мәтінді дыбыстық импульске және керісінше дыбыстық белгілерді мәтінге айналдыра алады. Тағы бірі оқушыларға арналған жарыс мобильдік қосымшасы. Жарыс дегеніміз не? Жарыс ол жастар үшін, студенттер үшін, мектеп оқушылар үшін агрегатор ближайших соревнований. Оқушылар олар әр күнде осы мобильдік қосымшаға кіреді, әртүрлі конференцияларға, олимпиадаларға тіркеледі. Иван Крепак Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы атануын үлкен абырой санайды. Елордада елбасымен жүздесіп қайтқан алматылық оқушы бұл мәртебенің жауапкершілігі де салмақты екенін айтады. Ұлан Нарынбек, Ерлан Әбжанов, Хабар 24, Алматыдан. Ақтауда алғаш рет Каспи маңы елдері жас дизайнерлерінің туындылары ұсынылған Fela Fashion Show көрмесі өтті. Мәдени шарада сән үлгілерін әзірлеуді кәсіп еткен жеті талантты жастың есімі көпке таныстырылды. Олардың төртеуі жаһандық деңгейдегі сән үлгілері көрмесіне бірінші рет қатысып отыр. Қазақ, өзбек және әзербайжан ұлтының дәстүрімен бүгінгі талап, талғам, үйлесімді ұштасқан сәндік киімдер көрермен көңілінен шықты. Айта кетейік, көрме жас дизайнерлер өзара тәжірибе алмасуына жол ашты. Шара соңында көпшілік зергерлік бұйымдармен сурет көрмесін тамашалады. Шетелден келіп жатқан қонақтарымыз бар. Грузия елінен, Өзбекистан елінен және Азербайджан елінен қонақтар келіп жатыр. Жас кәсіпкерлеріміз, осы біздің Маңғыстауға деген сондай сыйлығымыз. Ақтауға алғаш рет келдім. Арнайы шақырылған қонақ ретінде қатысып тұрмын. Бүгінгі көрмедегі түрлі ұлттың сәнді киімі көңілімнен шықты. Әсіресе қазақ дизайнерлердің талғамы ерекше. Олардың есімі әлемге танылуына күмәнім жоқ.
Қазақстан құрамасының 5 боксшысы Болгариядағы халықаралық турнирдің финалына шықты. София Шаршалаңда Теміртас Жүсіпов, Закир Сафиулин, Санаталь Төлтаев, Абылайхан Жүсіпов және Василий Левит бас жүлдеге таласады. Спорт әлеміндегі өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Мәскеуде қазақ күресінен Ресейдің алғашқы ашық біріншілік өтті. Оған Сахалинен Калининградқа дейін созылған 25 аймақтан балуандар қатысты. Олардың арасында халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері, Еуропа жеңімпаздары мен жүлдегерлері, дзюдо мен самбодан әлем чемпиондары бар. Командалық есепте Мәскеу балуандары жеңіске жетсе, екінші орынға Твер облысы ие болды. Үздік үштіктен Саратов өңірі көрінді. Ашық біріншілікті ұлттық мәдени бірлестіктердің қолдауымен Мәскеу қаласының қазақ күресі одағы ұйымдастырды. Барыс құрлықты хоккей лигасындағы кезекті кездесуін Владивостокта адмиралмен өткізіп, бірде кесебен ұтылып қалды. Шығыс конференциясының аутсайдері елордалықтарға ұпай ұстатпады. Айдын иелері матчтың 10-ші минутында есеп ашып алға шықты. Барыс 3-ші кезеңде қарымта қайтарды. Никита Михайлис мергендік танытқан. Алайда адмирал хоккейшілері 59-ші минутта жеңісті жылып алды. Ертең Барыс Хабаровскінің Амурына қонаққа барады. Астанада жүзуден болашақ чемпиондарды бала жастан тәрбиелеуге ерекше ден қойылды. Олимпиада ізбасарларын даярлау мектебі 300-ге жуық бүлдіршіннің басын қосып, арнайы чемпионат өткізді. Оның ішінде жүзу секциясына енді келіп жүрген балалар да бар. Көзге түскен жеткіншектер іріктеліп, оларды жаттықтырушы мамандар кәсіби спортқа баулуды көздеп отыр. Жарысқа жиналғандар 6 жас деңгейі бойынша сынға түсті. Екі күнге созылған біріншілікте балалар 50, 100 және 200 метр қашықтыққа жарысты. Бірінші чемпионаттары қазіргі көрсеткіштері өте жақсы болып жатыр. Барлық балалардың өзінің жастарына сай результаттар көрсетіп жатыр. Алдыңғы кезде одан да жақсы болады деп ойлаймын. Біздің жоспарымыз бір ғана Қазақстанның болашақ чемпиондарын өсіріп шығу. Көбірек балалар, қыздар жетіспейді бізде, көбірек қыздар келсе дейміз жүзуге. Бүгін Еуропа алаңдарында УЕФА Чемпиондар Лигасының 8-де 1-ші финалдық кездесулері жалғасады. Жұрт назары Ливерпуль мен Бавария арасындағы бәсекеге ауат. Ағылшын командасы қазір Премьер Лигада 1-ші орынға таласып келеді. Юрген Клоп шәкірттерінің қарқыны күшті. Енді олар Немес Бундеслигасының мықтысымен шеберлік байқасады. Ливерпуль сапында негізгі қорғаушы Ван Дейк алаңға шыға алмайды. Сонымен қатар Гомес пен Оксли Чемберленде ойнамайды. Шабуылшы Роберто Фирмино мен қорғаушы Ловреннің және Шакиридің жағдайы белгісіз. Бавария сапында Роббен Мюллер, Боатенг, Толиссо жоқ. Екі алыптың алғашқы кездесуі Энфилд стадионында Астана уақытымен түнгі 2-де басталады. Осы сағатқа келіп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.